Білім сайысы өрендеріміздің ғылымға қызығушылығын ояту, мектеп жасынан ғылымға баулу мақсатында өтті. Тұңғыш рет былтыр ұйымдастырылған болатын, шараға аудандық, қалалық, облыстық іріктеуден өткен өрендер жолдамалады. Олардың жобасының алдын ала жіберілген электрондық нұсқасын Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті мен Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университетінің ғалымдарынан құралған әділ қазылар алқасы талдаған. Кейіннен Семей қаласында сарапшылар алдында қорғап шығу талабы қойылды. Оқушыларымыз талабандылық көрсетіп, тыңғылықты дайындаған жобаларын сәтті қорғап, облыс абыройын асқақтатты. Жобада жалпы саны 235 тақырып қозғалды. Бұл республикалық көлемдегі ұйымдастырылған фестиваль «Мұлық шағы будущий» деп аталынады. Мұнда барлық облыстардан келді. Онда негізгі салалар қарастырылған: үш тіл, қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі секциялар жұмыс жасады. Сосын математика, физика секциялар жұмыс жасады. Сонымен қатар химия, биология, экология және медицина жаңадан қосылған. Сосын экономика салалары жұмыс жасады. Негізінде бұл фестивальда медицина және экономика салалары бойынша жобалар басқа секцияларға қарағанда азырақтау болды, себебі жаңадан қосылған шығар деп ойлаймын. Жанерке Мәжжан Назарбаев зияткерлік мектебінің 11-ші сынып оқушысы. Экология саласын қаузап жүргеніне біраз болыпты. Аталмыш сайысқа ұсынған жобасының да салмағы ауыр. Бұл тақырыпқа 5-6 ай дайындық жүргізіпті. Бұл фестивальде онша мықты қиын болған жоқ. Себебі барлығы өзіміздің жас қатарлы оқушылар болды. Және қасымызда жүрген әділ қазылар да бізге сын көздерімен қарағанымен өзінің біздің кемшіліктерімізді айтып, бізге ұсыныстарын берген болатын. Және бұл жобадағы, бұл фестивальдегі әкелген нәтижелеріміз бізде, мен мысалы лауреат болдым. Және бұл жобада біз өзіміз басқа жаңа достар таптық, тәжірибе алмастық. Және осы қаламызға басқа да жаңа идеялар әкелдік. Жүлделі орын алған оқушылар жобаларын халықаралық сайыстарда қорғау құқығына ие болды. Ғалия Серікқызы, Алексей Оразов, Тәулік